Қарағанды облысының шет ауданына қарасты қайрақты ауылын көктемде су басу қаупы бар. Себебі елді мекен іргесіндегі Шерубай Нұра өзенінің арнасын құм басып қалған. Қар ергенде су ернеуінен асып кетеді. Тұрғындар өзен арнасын тереңдетуді сұрап, аудан әкімдігіне сан мәрте хат жазған. Жергілікті билік биыл әйтеуір мәселені шешудің оңтайлы жолын тауып, жұмысты бастағанымен тағы да аяқсыз қалды. Оған не себеп, өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Қайрақты ауылы Шерубай Нұра өзенінің бойында орналасқан. Әр көктем сайын елді мекеннің 200-ге жуық тұрғыны жанын шүберекке түйіп отырады. Себебі өзеннің тұңғиығына құм толған. Су арнасынан асып ауылға кіреді екен. Көктем кезінде сразу бізден эвакуация болады. Далаға көшеміз. Бала шаға тегіс ауданға көшеді, туған туысқандарын өтеді. Құмды алып өзен қабағына тастап берсе, осы бізге басқа ештеңе керек жоқ. Бұл мәселеден жергілікті билік хабардар. Аудан әкімдігі сол маңдағы автобан құрылысына қатысушы компаниялардың бірімен келісімшарт жасасып, өзен арнасын тазартып беруді сұраған. Құмдарды алып, жағалауға тас үйді қолға алған болатынбыз. Сол жұмыстар басталған бетте бізге облыстық ішкі істер департаментінен және экология басқармасынан арнайы қызметкерлерге істі тоқтатып тастады жұмысты. Экологтардың айтуынша өзен арнасын тазалау, ондағы құмды тасу заңға қайшы. Сондықтан жұмыс тоқтатылған. Қазір табиғат жанашырлары полиция департаментімен бірлесіп, мәселенің ақ қарасын анықтап жатыр. Қайрақты ауылының маңындағы өзен арнасынан топырақ алу жұмыстары жүргізілген. Аталған факт полиция департаментінде қарастырылып жатыр. Егер заң бұзушылық анықталған жағдайда бізге құжаттар келіп түседі. Жаңа қолданыстағы заңнамаға сәйкес шаралар қолданамыз. Осылайша көптен күткен жұмыс аяқсыз қалып, ауыл жұртының қуанышы ұзаққа бармады. Енді тұрғындар көктемде тағы су астында қаламыз ба деп алаңдаулы. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан.